Бүгін сіздердің қарауларыңызға 2013 жылға арналған нақтыланған бюджетті іске асыру туралы Қазақстан Республикасы үкіметі қаулысының жобасы ұсынылып отыр. Ол бюджеттің теңгерімділігін қамтамасыз етуге мемлекеттік басқару деңгейлерді арасындағы өкілеттердің ара жағын ажырату бойынша мемлекет басшысының тапсырмасын және инфрақұрылымдық жобаларды ұлттық қордан бөлінетін нысаналы трансферттерді пайдалану есебін жүзеге асыруға бағытталған. Қаулы жобасы 2013 жылғы 17 маусымда Республикалық бюджет комиссиясының отырысында мақұлданды. Қаулы жобасы бюджет кодексінің талаптарына сәйкес қалыптастырылды. Ол жергілікті атқарушы органдарға берілетін нысаналы трансферттердің сомалары мен 2013-15 жылдарға арналған басым республикалық бюджеттік инвестициялар тізбесі бойынша қайта бөлуді және 2013 жылға арналған мемлекеттік тапсырмалар тізбесін толықтыруды қамтиды. Бұдан басқа қаулы жобасы ағымдағы жылы жалпы сомасы 6 миллиард 900 миллион теңгені құрайтын кейінге қалдыру шартымен бюджетке қосылған басым республикалық бюджеттік инвестициялар тізбесін қамтиды. Оның ішінде Астана қаласы объектілеріне бойынша жедел іске асыруды талап ететін аса маңызды міндеттерді шешуге бағытталғаны 5 миллиард 100 миллион теңге. Ағымдағы жылғы бюджетті атқару үшін жарты жылға алғанын ескере отырып, қаулы жобасында бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне қаржыландыруды уақытылы ашу және қаражатты толық игеру үшін бір ай мерзімде барлық жоспарлау кезеңдерінен өтуді аяқталуын тапсыру көзделінген. Қаулы жобасында Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің жұмыспен қамту 2020 жол картасы шеңберінде өнерлер бойынша халық санына және алдыңғы жылғы жұмыс нәтижелеріне байланысты критерийлерді ескере отырып, қаражатты бөлу жөніндегі ұсыныстарды көзделген. Өнерлер ішіндегі нақты жобалар бойынша бөлу басқа министрліктердің мүдделерін қозғайтылығын ескере отырып, үкімет жанындағы ведомство аралық комиссияда мақұлдау үшін қосымша іріктеу критерийлерін талқылау ұсынылады. Орта білім беруде және басына шағымдағы қаржыландыруды сынақтау өткізу шығыстары бойынша білім және ғылым министрлігіне заңнамада белгіленген тәртіппен 15 шілдеге дейін көрсетілген мақсаттарға қаражат бөлу туралы шешімдер жобаларын үкіметке енгізу жөніндегі тапсырма берілді. Бұдан басқа бюджет қаражатын игеруді жақсарту мақсатында жобада бюджеттік бағдарлама әкімшілерінің денсаулық сақтау, көлік және коммуникация, индустрия және жаңа технологиялар, өңірлік даму министрліктері бюджеттік кіші бағдарламаларды шеңберінде қаражатты қайта бөлу жөніндегі ұсыныстарды ескерілген. Құрметті Серік Неметұлы, бюджетті жедел іске асыру қажеттігінен ескере отырып, жыл соңында бюджет қаражатының игерілмеу фактілеріне жол бермеу үшін республикалық бюджеттік бағдарлама әкімшілеріне нысаналы трансферттер бойынша нәтижелері туралы келісім жасауды, жеке қаржыландыру жоспарларының бекітілуін тездету тапсырмаңызды сұраймыз. Қаржы министрлігінің есепті деректеріне сәйкес кейбір бюджеттік бағдарламалар әкімшілері бойынша қабылданған міндеттемелерін нақталанған бюджеттік бағдарламаға қарағанда жоғары. Осыған байланысты ондайландырылған бағдарламалар бойынша артық қаржыландыруға жол бермеу мақсатында бюджет кодексінің 46 бабының 14 тармағына сәйкес республикалық бюджеттік бағдарламалар әкімшілері мен жергілікті атқарушы органдарға қабылданған міндеттемелерді қысқарту жөнінде қосымша келісімдер жасауларын тапсыруыңызды сұраймыз. Назарларыңызға рахмет.